Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен сіздерге бақыт құсы ертегісін айтып беретін боламын. Ал ендеше тыңдаңыздар. Бірде Әмзе әкесіне: «Әке, маған бақыт құсын алып келіп беріңізші» дейді. Әкесі мақұлданады. Сөйтіп әкесі жолға шығады. Бірнеше ай, бірнеше жылдар өтті. Әмзе бақыт құсын көп күтті. Сөйтіп әкесі келді. «Таппадым балам, бақыт құсы еш жерде сатылмайды екен» дейді. Сол кезде Әмзе: «Онда мен өзім іздеймін» деп жолға шығады. Әмзе ерке болып өскен екен, айтқаннан қайтпайтын. Сөйтіп ол көп жылдар бойы артында қаншама ел, қаншама халық, қаншама ел, көл қалды. Сөйтіп ол қартаяды. Бір күні ол бір шалға кездеседі, қарияға. Қария сұрайды: «Сен не іздеп шықтың?» дейді. Сол кезде Әмзе: «Мен бақыт құсын таппай жүрмін». «Сен бақыт құсын мүлдем көре алмайсың. Өйткені ол сенің бала кезінде бақыт құсы қонады. Бақыт құсы еңбек еткен адамдарға ғана келеді. Сен еңбек етпей, жай ғана бақыт құсын іздегенсің. Ал қазір тым кеш. Мен саған бақыт құсы келеді деп ойламаймын» деді. Осымен біздің ертегі аяқталды. Ал ендеше сау болыңыздар.